Елордада эпидахуал әлі де күрделі, соған орай мониторингтік топ өкілдері бір тәуліктің ішінде қаладағы 11 мекеменің тәртіпке бағынбай жұмысын жалғастырып келе жатқанын анықтады. Олардың арасында шаһардың әр бөлігінде орналасқан кафелер, дәмханалар мен ойын клубтар бар. Бақылаушы топтың мүшелері қоғамдық орындардың карантин тәртібін өрескел бұзуы азаймай тұрғанын айтады. Әсіресе демалушылардың бетперде тағуға селқос қарайтыны байқалады. Еске сала кетейік, соңғы уақытта елордада бір тәулікте ғана 1000-нан аса адам ковид жұқтырады. 300-дей адам ауыр жағдайда ауруханаға түсіп жатыр.